Асқар Омаров жұмыс сапармен Жамбыл облысына келді. Министр Тараз қаласындағы облыстық дін істері басқармасымен дін проблемаларын зерттеу орталығында болып, үкіметтік емес ұйым өкілдерімен, бақ өкілдерімен жүздесті. Сондай-ақ сапар аясында шалғай жатқан Мойынқұм ауданына барып, тұрғындардың талап-тілегін тыңдады. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Министр Жамбыл облысындағы үкіметтік емес ұйым өкілдерімен кездесті. Мемлекет басшысы азаматтық қоғам институттарының рөлін нығайтуға басымдық беріп отыр. Жамбыл облысында 2022 жылы 700-ден аса үкіметтік емес ұйым қызмет жасайды. Қоғамдық бірлестік өкілдері де өз ұсыныстарын, мәселелерін айтты. Мысалы, мен Фейсбуктың пайдаланушымын, Фейсбукты шығарамын. Қатты айтсам да, ақырды айтсам да, ұсыныс берсем де. Сіздердің адреске, сіздің лично атыңызға 6 апрель күні мен жібердім. Ешқандай хабар жоқ. Тегайт етіп, екі адамды жібердім. Болмады. Май айында да. Қазір сізге 5 минут соны тастап кетем, уақыт алмау үшін. Оны маған мессенджерге жібердіңіз ба? Жоқ, сізді атмешеді. Е, коммуникация жасау. Исландия біледі. Оны сонда маған беріңіз, кешірім сұрайын. Негізі, біздің қызметкерлер менің парақшамды жүргізбейді, мен өзім жүргізбейді. Өзім жүргізбейді, өзім қарайды. Бұл енді мен бұрыннан қалған жеке парақшам. Сізге айтып жатырмын. Иә. Сол. Гранттар бойынша, ережелер бойынша. Енді байқап отырған шығарсыз, жыл сайын ережелер оңай болсын деп өзгертіп жатыр. Асқар Омаров сапар барысында облыс жастарымен жүздесті. Бүгінгі буын өкілдеріне мемлекет тарапынан бөлініп жатқан гранттармен жастар саясатына қатысты бағдарламалар туралы айтты. Жастар волонтерлық қызметпен айналысу, гранттар мемлекет тарапынан берілетін демеуақыны жолдарын сұрап, стартап жобаларын таныстырды. Әрбір ер азаматтың парызы. Сол бойынша жасыратыны жоқ, қазіргі жастардың көбісі әскерге баруға құрықсыз. Сол бойынша барғысы келген жастардың өзі көбіне денсаулығына байланысты жарамсыз болып әскерге бармай жатады. Сол сала, сол бойынша осы сұрақ сізді қаншалықты толғандырады? Әскер деген бұл халықтың бір бөлігі. Сонымен әрине әскердің біздің көзқарасымыз өте негізі жақсы болу керек. Бірақ әрине неше түрлі ақпараттар шығады. Енді әскерге баратын өзіміздің қатардан шыққан балалар ғой. Жігіттер төбелес кетті мүмкін. Енді әр адамның отбасында да жағдайына байланысты мүмкін әкешесі мүмкін көпшілікпен өмір сүру деген үйретпеген шығар, мүмкін сондай тәжірибені өтпеген. Бірақ негізі әскер борышын орындау үшін негізі жастар қазір көп. Министр сапар аясында Жамбыл телеарнасында болып, облыстық бақ өкілдерімен жүздесті. Бұл 3 жыл бұрын сондай ұсыныс болған, облыстық филиалдарды әкімдіктерге беру. Бірақ бұл енді бір мезгілде шешілетін шара емес. Неге? Себебі енді сіз бағана дұрыс айттыңыз, адамдардың жағдайлары бар. Сонымен бұл филиал әкімдікке қолына берілгенде жағдай қалай болады? Меніңше, әкімдікке телеарна барғанда жағдай өсіді мүмкін. Асқар Омаров Жамбыл облысына жасаған сапар аясында Мойынқұм ауданының тұрғындарымен кездесті. Жиында интернет, ауыз су, газ тарту мәселелеріне қатысты сұрақтар қойылды. Осы бізде Мойынқұмда өзіміздің жерімізден Мойынқұмнан газ шығады. Өзіміздің Мойынқұмнан. Бірақ біз Мойынқұмда отырып сол газ жағамаймыз. 1500 километрге Астанаға газ апарып қойды. Но бірақ почему-то біздің Мойынқұмға әлі газ келген жоқ. Бұл главный вопрос болып тұр да біздің Мойынқұмда қазір. Қазір данный момент ешқандай доступы жоқ интернетке. Сонымен қағаз жүзінде интернетіміз қойылып кеткен, біз ауыл интернетсіз отырмыз. Бұл жөнінде мен облыс әкіміне де хаттама жолдадым. Телеарнаға 2 рет видеозапись түсіріп, оны жібердік ауыл тұрғындары болып.
бірақ интернетіміз бола ма, болмай ма болса, қашан болады. Министр аудан әкімінен мәлімет беруін сұрап, бұл сұрақта нақтылайтынын атап өтті. Бұдан бөлек Мойынқұмтаны газеті неге жеке меншікке беріліп, мемлекеттік меншікке өтпейтіндігі туралы сұрақ қойылды. Асқар Омаров ауданда әлеуметтік бағдарламаларды іске асыру баяу жүріп жатқанын сынға алды. Мәселен, Мойынқұмда 5 жоба жүзеге асуы тиіс еді, тек біреуі ғана орындалған. Халық қойған сұрақтарды біз бәрін министрліктерге, жауапты министрліктерге жеткіземіз. Бұл экология министрлігі, цифрлық даму министрлігі, яғни және энергетика министрлігі. Мойынқұм ауданын мен өзім таңдадым. Неге? Себебі енді облыстың орталығында кездесуге болады. Ол жақта да әріптестеріміз кездесіп жүр. Облыс орталығынан бір 20-50 шақырым жерге де баруға болады. Бірақ шалғай жерге де барғаны дұрыс. Себебі шалғай жерлерде де мәселе бар. Ол жаққа бірінші басшылар жиі келмейді. Сонымен негізі осындай тәжірибені енгізу қажет меніңше. Жұмыс сапары барысында министр азаматтарды қабылдап мәселелерін тыңдады. Сондай-ақ жергілікті телеарна және газеттердің жұмысымен танысып, редакция қызметкерлерімен жүздесті. Тахмина Талибжанова, Нұрлан Бектұрсын, Ерболат Жақаш, 77 News.